biz. Bugün sizlerimin kuramalı 3D detallarda sızuda öğrenemiz. Benimce detallarda bölüklerge bölüp körgemiz makul çıkar. Nacerde 4. variantta paralelepipet ben silindirdin kesesi bu. Paralelepipetin ultanı 35'ki 50. Onun büyüklüğü 55. Paralelepipetin tek kanı. Eğer o üstünde silindir, горизонтал халатта жайласқан цилиндрді жайластырсақ, оның жамы биіктігі 80-ге тең болуы мүмкін. Себебі біздердің цилиндріміздің диаметрі 50-ге тең, оның радиусы 25-ке тең. 55-ке 25-ті қоссақ, жамы 80 биіктік. Бірақ біздер параллелепипедті бірінші сызып аламыз, оның ұлтанын 35-ке 50 өткіземіз. Автокадта 4-мүйіштік сызамыз. 50 горизонтал бірінші жазылады. Тап кнопкасы менен 35, екінші тарапына өтіледі. 55, 50-ге 35. Құбыла батыс тараптан қараймыз. Хам оны V-Davit деген инструментті өткен сабақ сіздерге айттым. V-Davit инструменті менен 55 биіктікке шығып көтердік. Енді сондай параллелепипедті біздер тапсырмаға қарап отырып, мына жерін кесіп алып тастауымыз керек. Алт тарапында кесіп алып тастауымыз керек. Оның мына жерде екі мына тараптан 20 миллиметр һәм мына жерде биіктігі қалған 20 миллиметр қалған. Мына жерде міне 20 миллиметр биіктікке шегім қалған. Мына жағы лестница формасында кеткен. Лестницаның үстіңгі тарапы 20 миллиметрге тең мына жерде. Енді біздер 55-тен мына 20-ны алып тастаймыз. Қанша қалады? 35 қалады, иә? Мына жағы 20. Енді шеп тараптан қараған көріністе қара. 20 тап 35. Не жәрдемші турмиш 4-мүйіштік сызып алдым мына дедім. Сол жәрдемші турмиш 4-мүйіштікті перемести дедімен. Базовый точканы мына кан точкадан сұлаған мақұл. Енді оны мына жерге 3D модельге әкеліп, мына жеріне әкеліп қоямын. Енді осы қосымша сызылған турмиш 4-мүйіштік сызықты V-Davit етсем де болады, ямаса V-тегванемен кесіп алып тастасам да болады. Ал V-тегванемен. Ямаса Ctrl-Z артқа қайтамыз, каркасын стильге өтіп, мына нәрсені V-Davit инструментімен созып, мындай етіп кесіп алып тастайтын инструменттің аты вычитание. Яғни бірінші керек объект белгіленеді. Полигонға шығып мыштың оң кнопкасын бір мәрте басамыз. Керек емес алып тастанатын объект белгіленеді. Полигонға шығып мыштың оң кнопкасын бір мәрте басамыз. Так, біздерге керек объект сондай еді. Енді оның ортасы отверстие, яғни ортасы тесілген. Ол нешеге неше? 18-ге, ені, биіктігі 45. 18-ге 45. Біздер 3D деталға алт тараптан қараймыз енді. Хан, қалеген жерге? Турмиш, төртмиш сызамыз. Оның ені 18, биіктігі 45. Хан, белгілейміз. Переместейді қыламыз. Переместі қылғанда, менімше пасық тараптан орайлық точкадан ұстағанымыз мақұл, серединадан. Себебі, оны 3D деталға әкеліп, орнын тауып алған уақытымызда, мына жерден 3D деталдың орайына әкеліп қойғанымыз мақұл. Бірақ енді ол хаш тегістілікке тиіп тұрды, тұр ма? Жерге тиіп тұрды. Мына жерде қанша аралық жоғары көтерілген? Яқ. 11. Себебі, бірінші мына жерде өлшем, 0-ден 20 мм балентке көтеріліп, паске қарай 9 мм түскен. Демек, біздер переместит етеміз. Бірақ қазір сол жерде переместит еткен уақытымызда ол қалеген градусқа қисайып кетуі мүмкін. Тұрмам не? 11 мм деп жазсам, мына жаққа қарап қисайып кетті. Енді соның үшін Ctrl-Z-ті басып, мына объектті белгілеп, переместит еткен уақытта жоғары қарай. F8-ді ортогонал функциясын
жаап коесуз. Туура ямаса, вертикал ямаса, горизонтал туура переместите. 11 миллиметр жазылды. Интер. Так, 45 миллиметр. Біз ердің 3D деталымыздан қазірше ол зиятлау шығып тұрыпты міне. Азерде зиятлау. Себебі біз ерде цилиндр сызылып мына жерге орнатуымыз керек еді. Мына цилиндрді. Так, біз ер қазір цилиндрді орнатып алайық. Цилиндрдің жамы ұзынлығы қаншаға тең? Ұзынлығы горизонтал 90 миллиметрге тең. Диаметрі 50. Бізерге радиусы 25 болған шеңбер сызуымыз керек болады. Оны шеп тәрептен қараған көріністі сызсақ мақұл. Қалеген жерге радиусы 25. Радиусы 25 пе, 25 емес пе? Не тексеріп көріңізге болады. Диаметрі 50. Так, өлшемлерді әзір шей алып тастаймын. Құбыла батыс тәрептен қарап көреміз. Оны V давит инструментімен созамыз. 90. Не енді екеуін біріктіруіміз керек. Тапсырма қараймыз. 55 деген өлшем параллелепипедтің қай жерінен басланып тұрыпты? 0-ден һәм арқа тәрепінен, мына жерден, мына мүйештен басланған, тұр ма? Демек, ұсы мүйештен 55 миллиметр жоғары көтерілгенде цилиндрдің қай жеріне келіп тұрды ол? Орайына. Демек, шеп тәрептен қараймыз. Объектті белгілейміз. Меніңше каркасын стильге өткізгеніңіз мақұл. Перемесит. Перемесит еткен уақытта оның орайынан ұсылағанымыз мақұл. Базовый точканы міне. Центрдан. Мына жерге алып келдім. Меніңше 55 болатын болса, мына жерге қоюым керек еді. Так, Ctrl Z. Переместит. Міне мына жерге әкеп қойдым. Орайы мына мүйіште тұрыпты. Енді оны туры жайласты ма, туры жайласпады ма, тексеріп көреміз. Ол меніңше дұрыс жайласпаған. Енді оны туры жайластыру үшін алт тәрептен қараймыз. Переместит. Так, мына ұзынлық қанша еді? 50 еді, параллелепипедтің ұзынлығы 50 еді. Мынаусы 90. Демек, қазір бір шетіне екеуін теңдестіріп алдық. Переместетеміз қаншаға? 20 миллиметрге переместеттік. Енді айландырып көреміз. Демек, цилиндр параллелепипедке дұрыс жайласқан. Тұрма? Дұрыс жайласқан. Тапсырмаға қарап көреміз. Мына жерде параллелепипедтің мына тегістілігімен цилиндрді кесіп өткен, иә? Не цилиндрдің мына шеті сәл көрініп тұрды. Демек, біздер мына тегістілік бойлап цилиндрді кесіп алып тастауымыз керек. Оның үшін 18-ге 45 деген нені сәл ұлайлау алып қойсақ, кейінірек пайдаланамыз. Так, мына жерге туры мүйісі төрт мүйісіктен пайдаланып, туры мүйісі төрт мүйісіктен пайдаланып, және бір туры мүйісі төрт мүйісік сызып қойдым. V давит инструментін алдым, һәм қалегенше оны көтеріп қойдым. Не кесісті? Енді біздер қазір цилиндрдан мына параллелепипедті кесіп алып тастауымыз керек. Так, вычисление инструменті міне. Бірінші цилиндрді белгіледім. Полигонға шығып, мыштың оң кнопкасы басылды. Екінші параллелепипед белгіленді. Мыштың оң кнопкасы басылды. Міне, варианттағыдай мына жерін кесіп алып тастадық. Енді біздер мына жерде 18-ге 45 деген туры мүйіс төрт мүйісікті туыры выдавить етсек, һәм кесіп алып тастасақ, мына жерде отверстие пайда болады. Қазір қараң, мынау параллелепипед отдельный деталь болып отырыпты. Мына цилиндр отдельный деталь болып отырыпты. Соның үшін мына жерде параллелепипедтің шекленген шеті, мына жерде цилиндрдің кесілген жерінің екі линия қалып отыр. Екеуін біріктіруіміз керек. Себебі екеуі бір объект. Объединение деген инструменттен пайдаланамыз.
Bir marta üstüne basamız. Instrumentte alğandan keyin ikeuin izbez basamız. Bir, iki. Ham poligonga çıkıp miştin 10 knopkasını basamız. Mana jerde iki liniyada çıkıp ketti mine. Joq bolup ketti. Ham silindir menen paralelepiped ikeu birikti. Endi 45'ke 18 degen toğru meyişlik, tört meyişligimizdi belgiledik. Vedavit ettik. Ham bol obyekti tolık kesip ötti. Endi onda obyekti tolık kesip ötti. Endi tap jağı vechtane instrumentini alamız. Aslında kerek obyekti birinci belgileyimiz. Poligonga çıkıp miştin 10 knopkasını bir marta basamız. Kerek emes obyekti bir marta belgileyimiz. Poligonga çıkıp miştin 10 knopkasını bir marta basamız. Ham kesip alıp tastandı. Так, bizlerden variantımızda tap üstünde detal verilgen, bırak mana jerde silindirdin iki şeti kesilgen. Kesilgen aralık kança? 10 milimetre. Mana jağı kança? Nege 12? Sebebi? 50'den 38'de alamız. Demek. Так, onu orunlamak için alt tarafından karaymız. 10 tap kaligençe 30 dedik mi misal şu ham karkasını stilge ödük karkasını stilge ödüp perimisit nazirge akip koydum ham perimisit dedim ben paske karay 12 milimetrege sürdüm. Енді ол орайда тұрыпты. Орайда тұрғаны, менімше, выдавить етсек, ярымын кесіп кетуі мүмкін. Соның үшін, сәл алдырақ шығыстырып қоямыз. Яғандай боп кесісті. Енді оны екінші тарапқа да, екінші тарапында кесіп алу үшін, зеркальный отражение деген инструменттен пайдаланамыз. Зеркальный отражение инструменттен пайдаланамыз. Объекттің қалеген бір жеріне орайлық линияны тауып аламыз. Жоғарғай. Не екі шетінде мынандай инструмент пайда болды. Тред детал пайда болды. Енді кесіп алып тастайтын инструменттен пайдаланамыз. Так, керек объект бірінші белгіленеді, оң кнопка басылады. Керек емес объектлер ізбезі белгіленеді. Ха, миштің оң кнопкасы полигонға шығып бір мәрте басылады. Кесіп алып тастанды. Так, тапсырмада тап ұсындай деталы берілген, біздердің деталымызда тап сондай көріністе тұрыпты міне. Демек, меніңше 3D детал тапсырмадағыдай толық орынлады. Енді өлшем қоймақшы болсаңыз, өлшем қоя болсаңыз, H тегістік бетіне өлшемлерді қою үшін ұлыма құбыла батыс тарапынан қарап тұрған уақытта өлшем қою сәл қиынырақ болады. Соның үшін қайсы тарапқа өлшем қоясыз болсаңыз, сол тараптан қарағаныңыз мақұл болады меніңше. Түсіндіре алған болсам, сіздерді өздеріңіз осы варианттан өздеріңізге